Бәке, енді сразу сұрақтардан бастап кетейін. Танбайдан көрдіңіз, есіңізде ме? Шамамен 200-250 доллар табасыз. Жылы 12 кәсіпті қадаған мейіржан. Карантин қалай әсер етті? Ата-анаңызға айына қанша ақша бересіз? Стадилинг қалай болып жатыр қазір? Елден көшу деген сияқты бір. Басыңыздың түбінде тығылып жатқан бір ойлар жоқ па? Мейіржан деген кім? Қайдан шықтыңыз? Қай жерге жеттіңіз? Қайда бара жатырсыз? Мәке, ассалам алейкум. Уа алейкум ассалам, мәке. Офисіңізге қош келдік. Қош көрдік. Сұхбатқа уақыт тауып, келіскеніңізге рахмет. Шақырғаныңызға рахмет, мәке. Мәке, енді сразу сұрақтардан бастап кетейін. Мейіржан деген кім? Қайдан шықтыңыз? Қай жерге жеттіңіз? Қайда бара жатырсыз? Бүгінгі таңда әртүрлі бағытта кәсіптерім бар. Ең маңыздысы, ең үлкені бұл білім беру саласында. Стадилинг деген білім беру холдингіміз бар. Одан бөлек гүл саласында бизнестеріміз бар, шар салаларында бизнестері бар. Осында сияқты бірнеше бизнестерім бар, жалпы кәсіпкерім. Жасыңыз қаншада? Жасым 28-де. Алғашқы тапқан көп ақшаңыз. Неше жасыңызда болды? Есіңізде бар ма сол сәтті? Иә, есімде ол сәтті. Көбінесе айтамыз, алғашқы миллион деп, шана эйфориясы. Ол сәтті енді өмірлік ұмытылмайтын сәт деп ойлаймын, өйткені бүкіл бағанағы сол моменттегі майндсеттің барлығын өзгерткен, бір басымдағы түбегейлі өзгеріске, өмірдің түбегейлі өзгеріске ұшыратқан сәттердің бірі. Көп қомақты ақша тапқан. Мен сол сәттегі мен үшін әрине ең қомақты ақша болатын, ол 1 миллион 400 мың теңге болатын. 2011-ден 2012 жылы қарасты жылы өзім ол кезде бірінші курс студентімін. Сол кездің доллармен шыққан кезде 10 мың долларға жуық ақша болады. Жалпы осы кәсіпке келу идеясы қайдан шықты? Жалпы осы бизнесқа келуіңіз неден басталды? Ең бірінші қарапайым мұқтаждықтан. Енді көп кәсіпкерлердің жалпы келу себебі де сол ғой. Жалпы қарапайым бана ресторанға барған кезде шотына қарамай, қарапайым бана киінетін киіміне дейтін сияқты, енді бытовой заттардан басталды. Сондықтан да осындай мұқтаждықтардан әрине солар сияқты біз де өмір сүргіміз келді. Енді өзіміз Тараз қаласында, Алматы қаласында біріншіден келген кезде, Алматы қаласының бағана әлі есімде, бірінші курс болып студент болып келген кезде бағана сайраннан бара жатырмын, жан жақтағы машиналарыма қараймын, өңкей мынандай, енді ең төменгі машиналар, Сараковка, RX300 сияқты машиналар, бүйтіп есептеп қарасам, бір 5 жыл бойы жинау керек та анау машина алу үшін, ойлап қойдым, адамдардың барлығы қайдан ақша табады осы деген оймен келе жатырмын сол кезде. Сөйтіп сондай бір мұқтаждықтардан, жақсы өмір сүруге деген құлшыныстан жалпы пайда болды. Ең алғашқы айдаған, мақтанып айдаған көлігіңіз есіңізде ме? Қандай машина болды? 95-ші жылғы Мерседес болатын, Ешка дейді болды, Лупаглаз дейді болды. Сондай автокөлігім болды. Лупатик па? Иә. Сүйікті салаңыз? Сүйікті салам, қазіргі салам, білім беру саласы. Қанша ақша табасыз айына? Жалпы енді осы сұрақты өзіміздің халық, қазақ халқы да бас қойды. Жақсы көрмейді десеңізші, жақсы көрмейді, бірақ сіз жауап беру керексіз. Жалпы енді өзімнің отбасыма, отбасым тұрмақ, өзімнің бір әулетке жететіндей табамын деп ойлаймын. Бірнеше проекттеріңіз болғаннан кейін, бірнеше жобаларыңыз болғаннан кейін шамамен 1-1,5 миллион доллардай ақша табамыз жылдық кіріс. Жобалардың енді рентабельности, маржинасы әртүрлі, әрқайсының 20%-бен бағана 35-40% аралығында шамамен сіз шамаласыз сондай. Шамамен 200-250 доллар табасыз жылына. Сонда шығар, бірақ та мен өз отбасыма, өзіме деген бір әрекетсе 1 миллион теңге шығарғанда қалған барлығын компанияға құю деген. Аспансқасы, отбасы шығаратын шығындар қазір сөйлесемісің? Қанша кәсібіңіз бар? Бит-бит, атап бере аласыз ба? Бөлетін болса, нақты. Нақты бөлетін болсақ, стадилинг білім беру холдингі, оның өзі 5-6 компаниялардан тұрады. Бағана шетелде оқыту, ОБТ-ға дайындық, ЕНТ-ға дайындық, АЙЛС-қа дайындық деген сияқты. Әрқайсы бөлек компания, енді холдинг болғаннан кейін, одан бөлек гүл саласында бизнестерім бар, шар саласында бизнестерім бар. Гүл мен шарды өзімнің әйеліме беріп қойған, үйленгеннен кейін сол кәсіпті өзі жүргізіп, өзі дамытып, менімен керек кезде бұл ақылдасу ғана форматы болмаса, өзім көп араласа беремін. Үш ниша ғой получается, иә? Қазір білім беру, гүл саласы, шар саласы. Сөйтіп бөлсек болады ғой? Болады. Дұрыс па? Дұрыс, болады. Бүгінгі күнге дейін қанша бизнесіңіз болды? Және қанша оқ қадалды? Есіңізде ме? Көп бизнесім болды. Шамамен? 10-нан асады, 15-ке жуық, 10-15 аралығы деп ойлаймын. Бәрі қадалды. Енді бәрі болғанда қазір қалғандар қалды, 80% қадалды. Үшеу қалды десеңізші? Иә. 12-сі қадалды ма? Шамалас, 10-12-сі қадалды. 12 кәсіпті қадаған мейіржан. Неге көрінбей кеттіңіз? Неге көрінбей кеттім? Бұл жалпы мен ойлаймын 2019
2019 емес, былтырғы жыл, 2020 жылдың ең Инстаграмда көп қойылған сұрақтар, енді тарихке бір 100-150 ма сұрақ келген шығар осы 2020 жыл бүкіл жылдың ішінде. Неге көрінбей кетті, жаңағы хат оқи келеді, оқысаң, неге көрінбей кетті, жақсы ма, бір аман есен ба деген көп келеді. Енді оның барлығына жауап бере бермейсің, енді лайк басып қоясың деген сияқты сөйлеп қалып кетіп жатты. Бірақ та оның өзінің бір себептері болды. Енді естеріңізде болса, былтыр 8 ақпан күні тауда шаңғымен сырғанап жүріп қатты жарақталған болатын. Сан сүйегім үш жерден сынып, үлкен бір бір айдай больницада жаттым, үш рет ота жасалынды, төрт рет бағанағы наркозға түстім. Сонымен не керек, бір екі айды төсек тартып, одан кейін бір екі үш ай инвалидный коляскамен жүрдім. Енді оның бәрін өзіңіз куә болдыңыз ғой. Сондықтан да осы бір сәтте өзім өмірімнен өзім отчитала бастадым. Өйткені бұл менің өмірімде өлімге былай ең жақындаған бірінші сәтім болды. Өлімнің аузына келген өлімге ең жақын болған сәтім болды да. Сондықтан да мен өзім өмірімнен отчет ала бастадым. Не бітірдім, осындай күйде кетсем жағдайым қандай болмақ деген сияқты сұрақтар. Жалпы кәдімгі қарапайым өмірде тұрмыста күйбең тұрмыс тіршіліктің бағанағы лебімен жүре беріп бағанағы ұмытып кетеміз да ең маңызды нәрселерді. Сондықтан да осы орайда бағанағы не істеуім керек өмірден, өмірге қойған мақсатым қандай? Біз қазір бір мақсат қойсақ, бір жобаға мақсат қоямыз, яғни жобаның деңгейінен асырмай қаламыз. Бір жылға бір жобаға мақсат қоямыз, оның қандайға жетісі керек? Қызық сұрақ қазір. Бұл жайлы менде бар. Бүкіл сұхбатымды бітін жайын деп сұрақ, сарайын айтпайын деп сұрақ. Стадиялар қалай болып жатыр қазір? Өсім бар ма, или әлсіреді ме? Енді карантин кезінде әрине ноль болдық. Жоқ, бүйтіп салыстырайықшы. 2019 мен 2020. 2019 мен 2020-ға келетін болсақ, StudyLink-тің құры өзін алатын болсақ, шамалас болды, плюс-минус. 1-2% погрешность болуы мүмкін, ауытқуы мүмкін, бірақ бірдей десе болады. Басқа проекттерім 2020 жылы дамыды. Компанияларыңыз қанша тұрады? Суммарын алатын болсақ. Қазіргі таңда нарықтағы бағасы. Енді андай сөз бар ғой, компания стоит ровно столько, сколько за него готов заплатить деген. Сондықтан да енді білмеймін қанша өзім бір сатамын деген ниетім болмағандықтан кейін бір қатты оған қызықпаған. Бағалап көрейікші шамамен. Енді жобаларым шамамен бір жарым миллион доллар жасайтын болса, оборот мен ойлаймын бір үш жылдық емес енді бір жарым жылдық болсын мейлі. Бір жарым жылдық болсын. Бір жарым екі миллион деп айтсақ болады ғой. 3 миллионға бармайды жер енді. 1.5-2 дейік. 2 миллион? Жақсы, 2 миллион не? Құны. Айына реклама қанша ақша құртасыз? Көп құртамыз. Көп болғанда енді относительно ғой, әркімге әрқалай. Енді біздің жобаларымызға 1.5 миллионды құртамыз. 1.5-2 миллионға жетеді. 2 миллион теңге айына реклама құртасыз. Иә. Командада видеограф, таргетолог, дизайнер жасайсыз ба? Міндетті түрде. Қанша? Әрқайсысына бір адам. Барлық SMM отделінде. Штатта общий қанша адам бар қазір сізде? Штатта көп, нақты санын оны біле бермейсің, өйткені бөлер жұмыстан шығып жатады, бөлер кіріп жатады. Шамамен? 80-ден асады, 100-ге жетпейді, примерно сол. Штатыңызда, иә? Қазір енді франшиза сату хит болып жатыр ғой, бұл трендте барсыз ба? Иә, біз қателеспесем 2019 жылы күзде компаниямызды франшиза упаковать етіп бастаған болатынбыз. Ол кездегі баға 4 миллион теңге болатын. Бірден бағана Шымкент қаласынан аштық, Қызылорда қаласынан аштық, Өскемен қалаларынан аштық. Жалпы басқа қалалардағы Алматы мен Астана қалаларынан бөлек басқа қалалардағы мектептеріміз бұл франчайзи партнерлерменен ашылған мектептер. Қазір 10 дедіңіз бе? Қазір 10, иә. StudyLink-тің франчайзасы қанша тұрады нарықта? 19 жылы 4 миллионнан бастаған болатынбыз, қазір 7 миллион тұрады. Бірақ та сол кездегі әріптестеріме, сол кездегі ашылған партнерларыма мен 4 миллион теңге баған сақтап қойдым, өйткені бұл енді ранний пташ келіп кетеміз, мен деп айтамыз, сол кезде мен маған сеніп маған алғашқы сенгендер. Иә. Оларға мен өзім соғыс бағаны беруге уәде бердім, және де оның ішінде екі франчайзи партнерім екінші точканы ашты. Шымкенттегі бір франчайзи партнерім екіншісін ашты. Қызылордағы Түркістанда ашты деген сияқты. Компанияны басқарған кезде не нәрсеге арқау етесіз? Жүйе болу керек қой, ең бастысы деп ойлаймын. Ата-анаңызға айына қанша ақша бересіз? Ата-анама бұл туралы бізде бір өзім ашық сұрағанды ұнатамын. Мысалы, мамам папам дұрыс қойып, папа, мамам сіздерге жалпы қанша? Папам енді өмір бойы үлкен басшылық қызметте атқарған, облыс деңгейінде. Кейін енді бізде бизнестеріміз бір жақсы дамып кеткеннен кейін пападан жұмыстан шықсаңызшы деп, иә, өзім ағам екеуміз екі жақтан алтыршы деп жұмыстан шығардық. Қазір енді өзіміз ақшалай көмектесіп беріп тұрамыз. Одан қалса мамам алып беріп қойған бір пәтерім бар, соны өзі жалға беріп өзінің түсетін ақшалары бар. Шамамен енді көп
былай өздерінің жүріс тұрысына бір 300 мың сондай шығарар екен. Сайына тұрақты 300 мың берді. Yeah. Дұрыс па? Пример. Бауырларыңыздың ақысын төлеп тұрсыз ба? Бауырлық. Ақшағайын сіз өзіңіз? Біз отбасы үш ағайындымыз, өзімнің туған ағам, менен бір жас үлкен, тете өскенбіз. Және қарындасым, менен 10 жас кіші, биыл бірінші курсына қойды, ЗДУ университетіне жалпыз үш ағайындымыз. Бағанағы сұрағыңызға енді келетін болсақ, бауырлық ақысын дегенді ақшалай түрде айтып тұрсыз ба? Оған бәрі кіреді ғой. Мысалы, уақыт бөлу, көңіл бөлу, иә, мысалы, енді бір түсіндіре кетейін. Неге мен ондай сұрақ қойып жатырмын? Өйткені қазіргі таңда біз көп нәрсені еліктейміз ғой. Шетелден еліктейміз, Америкадан еліктейміз, Еуропаға еліктейміз да. Қазір мынау бауырлық қарым-қатынас, ағайындармен араласып тұру бір өте құнсызданып бара жатыр. Мен сөйтіп өзіме 2019 жылдан бастап кемі бауырлармен жылына үш рет кездесіп тұруды әдетке айналдырдым. Ол себеп жоқ, менің екі ағам Астанада тұрады, екеуі де. Мен себепсіз оларға барып тұрам. Одан кейін олардың Алматыға себепсіз келуі, сондай іс-шаралар көп ұйымдастыруды өзіме бір әдетке айналдырдым да. Иә, одан бөлек олардың там ай сайын бір расходтарын өзіме соларды да қосып қою. Жеңгелеріме сыйлық, мысалы там 16 желтоқсан күні өзімнің жиен бауырларым дейміз ба, қалай дейді, өзімнің бауырларыма сыйлық сыйлау деген сияқты бір форматты айтып жатамын да сізге. Соған қаншалықты көңіл бөлесіз? Бізде Аллаға шүкір, ол жағына өтіп қатты бір көңіл бөлінеді. Кішкентай кезден қалыптасқан әдет. Мысалы мен күніне жоқ дегенде бір 3 рет не 4 рет сөйлесем де туған ағаммен. Жай ғана, себепсіз. Әр қоңырау шалғанымыз 15 минут, 30 кейде 30 минуттан 30 минуттан 1 сағат болып кетуі мүмкін. Жолда жүріп барып сөйлесуіміз мүмкін. Жалпы ол жағынан ешқандай бір қиыншылық жоқ. Бір-бірімізді өте жақсы түсінеміз. Жарты сөзден түсінеміз. Және де бір-бірімізге бірінен аяп қалу, даже тіпті көліктерімізді жай ғана ауыстыра салу, ол жағынан ешқандай проблема жоқ та. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл енді ата-анамен қарым-қатынас, бауырлармен қарым-қатынас бұл основа болу керек қой жалпы. Өйткені адамның отбасындағы жалпы бақыты осы фундамент болса, сенің бағанағы бизнестегі, тұрмыс-тіршіліктегі істеп жатқан жетістіктердің барлығы осының үстіне қойылады. Сол кезде адам жалпы бір әдемі көркем өмір сүреді деп ойлаймыз. Рахмет. Менторыңыз бар ма? Менторым бар әрине. Білесіздер енді, Қуаныш Мырза менторымыз. Ең бірінші менторымыз, жалпы астана менторымыз Қуаныш Мырза. Одан бөлек екінші менторым бар, Қайрат Жолдыбайұлы деген кісі, енді оны да танитын шығарсыз. Жалпы өмірлік әзірге екі осы менторымның советтері. Біреу рухани, біреу бизнестегі десеңізші. Карантин қалай әсер етті? Карантин жалпы... Компанияда оптимизация жүргіздіңіз бе? Штат қысқарту? Енді карантин біз былтыр 19 март, 20 мартта ма, сол кезде бәрімізді жауып, барлығымыз 20 март, наурыз айында барлығымыз мектептерімізді құлттап кеткен болатынбыз. Ол кезде мектебімізде мысалы 1300 ба, 1500 ба бала оқып жатса, бір күнде 0 болды. Мысалы, сондықтан да оның барлығы бір үлкен ұлдар болды. Оның үстінде өзім төсек тартып жатқан кезім едім, жүре алмай, как раз бағанағы аяғым сынғанда енді бір ай болар болмас. Сондықтан да әрине оның барлығы бір үлкен удар болды, сабақ болды, бірақ та Аллаға шүкір барлығын аман есен алып шықты. Мен ойлаймын, өзім кәсіпкердің ең басты міндеті бұл жалпы өмірде болып жатқан жаңа өзгерістерге бейімделе алу қабілеті. Яғни заманның талабына сай компанияны бейімдей алу қабілеті бұл кәсіпкердің ең басты міндеті. Өйткені бір нәрсені істей берген нәрсені қайталап істей берсе ол компания алысқа шаппайтыны сөзсіз, алысқа бармай өзіміздің айналамыздағы адамдардың да істеп жатқанынан сол қателікті көріп жатамыз. Жаңадан шығып жатқан фишкаларды қолданғысы келмейді, оны не жұмыс істемейді деген ой бар, немесе өзінің бұрынғы істеп жатқанынан шыға алмай қалған. Сондықтан да біз 10 шақты күннің ішінде толық онлайн форматқа ауысып, онлайн форматты күшейтіп, Қазақстанның барлығына рекламалық жарнаманы жіберіп, жалпы осындай іс-әрекеттің арқасында одан кейін сіз айтқан сияқты бағанағы штатты қысқарту, жақтарды қысқартып, офистерін жаба тұру керек, офистерді жаба тұрып, әр офистің бағанағы аренда беретін кісіменен келіссөздер жүргізіп, оған скидка беретін жерінен скидка сұрап деген сияқты. Ол енді антикризистік шаралардың мүмкіндігінше барын қолдандық, соның арқасында Аллаға шүкір аман есен шықтық деп ойлаймын. Сапа мәселесі жайлы сөйлесе аламыз ба? Кез келген тақырып қой. Қазір нарықта 990 теңгеден бастап 99.990 теңге дейін курстар өте көп. Иә, тіпті тіл курстарын колледжден бітіріп алады да. Қазір курс сатып жатқан, марафон сатып жатқан кісілер өте көп. Осы кісілерге
көз қарасыңыз қандай? Айтарыңыз бар ма? Ішіңізде көптен бері жүрген. Көз қарасым нейтральный. Оларды біртегі бір жамандап, не мақтап деген бір ондай қатты бір ойда жоқ. Әркім егерде а жағында беретін дүниесі, құндылығы сол құндан жоғары болатын болса, мен ойлаймын, ол жерде проблема жоқ деп. Сондықтан да әрқайсысы өзінің тапқан инструментімен жұмыс істеуге жалпы ешқандай қарсы емес болған. Бұл сұрағымды қоюым себебі бар. Өйткені және айтып жатқан бағалар, қазір курстар күннен күнге қиындап жатыр. Мысалы, былтырдың өзін алайықшы, көпке сұламай болса, бір жыл бұрын кез келген марафоннан миллион теңге табу алу өте жеңіл болса, қазір күннен күнге қиындап жатыр. Қазір марафон сатсаңыз, құйт 1000 теңге болсын, құйт 10 000 теңге болсын, оннан артық сата алмай жатқандар өте көп. Оны өзіміз білеміз, менде продюсер орталық бар, қанша кәсіпкерлер бар, қанша эксперттер бар. Дей тұрғанмен сіздерде қалай болып жатыр осы тұста? Курс сатылымы. Курс сатылымы әрине карантиннен кейін мүмкін халықтың бағанаға онлайнды үйренуіне себеп болуы мүмкін. Одан кейін біраз кәсіпкерлердің де онлайнға шығуының себебі болуы мүмкін. Конверсия бойынша кішкене ауытқулар болуы мүмкін. Бірақ та жалпы инструменттерді көбірек қолдану арқылы әр этапқа қатты көбірек көңіл бөлу арқылы ол мәселелерді шеше алдық, бұрынғы қалпымызға қайтадан оралдық. Сондықтан да бір осы тұста бір қатты бір қиыншылық көрдік деп айта алмаймын. Қайтып кішкене маркетингке келейік. Сіз өзіңіз енді тереңдеу адам болғандықтан CTR және айтып жатсыз, біраз құралдармен қолданамын деп. Біздегі маркетингте терминдер бар ғой, көп адам түсінбеуі мүмкін. Қазіргі таңда стадия лидтің бір клиентінің лидтің құны қанша теңге тұрады? $1 Ал клиенттің құны қанша тұрады? Клиенттің құны енді қатты қымбат емес, 5000 теңге жетпейді. 5000 теңге жетпейді. Баға тұрақты ма әлде ауытқып тұрады? Ауытқиды. Не былай енді не ярко выраженный қалай болады қазақша, жалпы сондай бір не бар, сезонность бар. Қатты білмейді, мүмкін енді сентябрь, бағана 42 айларында кішкене сезонность деген, қаңтар айында елдің барлығы осы жаңа жылдан кейін жаңа деңгейге шығу керек, ағылшынды қайтып үйренсін дейтін сияқты бір көріністерде бір сезонность пайда болады деген сияқты. Жалпы жылға шаққан кезде қатты бір не жоқ ондай. Тұрақты, иә, модель тұрақты. Хорошо. Курс сатуда кішкене маркетинг болған соң автоворонка дейміз, иә, қазір вебинар арқылы сату, түрлі автоворонкаларды не пайдаланып жатырсыз өзіңіз? Автоворонкаларды енді жалпы өмірімде көп пайдаланғанбыз. Күн сайын автоворонка жіберетін кездеріміз де болған. 2019 жылдары күн сайын бағанағы ерінбеген бүгінгі не бойынша ROI қанша болды барлығын есептеп, жалпы қазіргі біздің модельде қатты бір ондай ондай форматта сату жоқ. Өйткені бізде офлайн болғандықтан кейін кішкене басқашалау. Қазір онлайнға қатты көңіл қоятын деңгейге шыққан кезде бұл инструментті міндетті түрде қолданамыз. Өйткені бұл бүгінгі таңда мен ойлаймын енді клиенттерді тұрақталып келіп тұратын ең мықты инструменттердің бірі. Қанша клиенттік базаңыз бар қазір? Көп. Айтылмайсыз ба? 20 000 шығар. Қанша фанаттық базаңыз бар? Енді ол жағын қатты бір цифрларын білмейді екен. 20 000 болса оның ішінде мүмкін бір 5% бар шығар. 2.5 000. Бағанадан айтып жатырық қой, айлық табысыңызды біліп алдық. Шамамен жылдық табысыңызды білдік. Айлық шығыныңыз қанша? Айлық шығыным қатты енді бір үлкен деп айтпаймын. Миллионға жетер жетпес шығын осындай. 1 000 000 теңге? Иә. Yeah. 1 000 000 теңгенің ішінде бүкіл шығындарыңыз кіре алады? Иә. Yeah. Кредитіңіз болуы мүмкін, мысалы қосымша бір? Жоқ, кредит деген бағанағы төлеу, ондай төлейтін бөлек, өзімнің отбасыма арналған бағанағы деген шығын. Жарайды, жақсы. Кредиттерді қоспай қояйық, сол кредитінің 1 000 000 теңгені жіктеп беріңізші. Мысалға айтайық, өзіңіздің отбасыңызға құртатын әйеліңіздің может ақысы ретінде бір 200 000 теңге беретін шығарсыз. Мысалы деп жатырмын да, квартплатаңыз бар, ата анаңызға беретін және айтсын бөліп бере аласыз ба өзіңіз шамамен? Жалпы мен жеке шығынға қатты көңіл бөлмеймін. Өйткені енді жеке шығынды шыны керек есептеп бүтіп санап отыратын уақытым да жоқ. Компанияның шығынына, компанияның вообще кіріс шығысына қатты көңіл бөлемін. Одан өзімнің отбасыма қанша шығын керек, оны в принципе шектеу жоқ, ала беремін да.
миллион теңге жүктейтін болсақ, 200-300 мыңдай сол атанама көмектесуге кететін болса, мысалы, қалғаны әйтер отбасының тұрмыс-тіршіліктің. Процесс па, немесе ақша ма сізді мотивируете деді? Процесс. Процесс? Екеу де бар, 60-40. 60 процесс, 40 ақша. 60-40? Да. Мәке, қай кезде өзіңізді бай сезіне бастадыңыз? Ашық, еркін сөйлесекші. Енді, бай деген бір абапшионы сөз ғой енді, ауқатты сезіне бастадыңыз. Мен ойлайым бір, жалпы 2000, әлі есімде 2016 жылы, бұлай қарасаң қатты алыста емес, 5 жыл бұрын. 5 жыл бұрын, бір айда, енді вроде как бизнесте жүргенде 10 жыл оған, бірақ та 2016 жылы, сол момент есімде, бір айлық табысымды қарасам 33 мың теңге болған еді. Бір айда қанша? 33 мың теңге. Кәсібім бар, предпринимательмін, бизнесменмін. Бірақ та айлық табысым 33 мың теңге тапқан ақша. Өзімнің бағанағы ақша, тамағыма да бензиніме де жетпейтін ақша. Сол кезде бір өзім бір қатты бір депрессия болдым. Өйткені бизнесте 5 жыл болды жүргеніме. Әр түрлі 10 шақты бизнес ашпасам, жабылып жатыр шетінен. Не істерімді білмеймін. Шаршап кеттім. Мектепті алтын белгі бітірген бір әлтері бір үміт ақ атанамның бір үміт артқан баласы едім да вроде как таныстығым әкем жан жағыма достарыма қараймын курстастарыма қараймын сыныптастарыма қараймын бәрі біреусі банктан начальник отдел болып кеткен 300 мың теңге айлығы бар стабильный өмір сүріп жатыр мен әйтеуір бірдеңе істеп жүрмін ұйқы жоқ 30 мың теңге табамын сонымен бір қатты күйзеліс болды сөйттім да өзім жинаған тірген бір 500 мың теңгедей айлығым бар еді айлық деппін 500 мың теңгедей жинап қойған ақшам бар еді соған алдым да билет алып меккеге кеттім сөйттім да 21 күн болдым 3 апта болдым меккеде сол кезде алла тағалаға барып жалынды мен алла мен шаршап кеттім дедім шыны керек қанша нәрсе істеймін шаршап кеттім маған бір көмектесші дедім да өйткені енді единственный выход ол бәрін тастап үйге қайтуға ғана болып қалып тұр да үйге барып папа маған жұмыс бар ма деген әңгіменің ашығы сондай болып тұр да сондықтан да сол кезде алла тағалам қатты сұрадым алла тағалам маған көмектесші міне кәсібіме бір нәсіп бере көр береке бере көр мен шаршап кеттім енді куә ғой алла тағала менің істеп жатқан жұмысыма да маған бір осындай көмектеспесе мен уже құрдымға кетіп бара жатқандай болып тұрмын рухани да ішкі күйзеліспенен сондықтан да маған бір кәсіпкер деп қатты тіледім әр басым сәждеге тиген сайын соны сұрай беріп одан қалса өзі өмірлік бағанағы жарым табуда да проблема бағанағы сондай болып момент болып қалды да не бір айналамда бағанағы өзім бір жақсы көретін бір адамым да жоқ дейтін сияқты сол сөйтіп алла тағаланың құдіреті 2016 жылы где-то июль айында келдім мектепті 2016 жылы ашамын алматы қаласы бойынша офлайн точканы сол кезде августте ашамын вот июльде келдім августте аштым ғой мектепті ашамын одан кейін содан бастап өмірім бір қатты бір әйтеуір қатты неге өсті менен кейде өз бағанағы жетістікке жетудің секреті неде деген кезде мен енді білмеймін деймін да мүмкін осы шығар алла тағаладан сұраған алла тағаладан шын жүректен сұрап өйткені амал бізден енді берекет алла тағаладан болғандықтан кейін біз оны берекетке жауап бере алмаймыз ғой қандай болады бүкіл қолымыздан келетін барлық күшті саламыз бітті алла тағаладан күтеміз да жағдайдан кейін ненің қадірін түсіндіңіз ненің қадіріне жетпедіңіз жалпы бағана айтқанымдай сол апат дейміз ба не деп айттыңыз өзіңіз айтпақшы бағана жарақталғаннан кейін төсек тартып жаттым сөйтіп өзім әлеуметтік желілерге бір детокс жариялап бір өзім адам енді қимылсыз жата бергеннен кейін жалып кетеді екенсің бір нәрсені шұқылай берген сөйтіп өзім өмірімнен отчет алып жалпы қайда бара жатырмын кім болып өзімді көргім келеді өмірімді қалай өткізгенімді қалаймын деген сияқты сұрақтарға жауап іздей бастадым сонда жалпы бүкіл өмірім үлкен үш составляющий дейді бір үлкен үш компоненттен тұратын болып көз алдыма бірден ой келді бұл ең бірінші бөлігі бұл рухани компонент яғни біздің өмірге келген мақсатымыз да алла тағала сол мақсатта жаратылған болғандықтан яғни алла тағала құлшылық жасау мақсатына жаратылған болғандықтан кейін бұл яғни ең басты компонент деп ойлаймын рухани бөлігі екіншісі бұл лайфстайл дейді ғой былайша айтқан кезде бүкіл өмірімнің әдеттер. Үшінші компонентім, яғни өзім кәсіпкер болғандықтан кейін жалпы қоғамға, өзіме де, өзгеге де пайдамды тигізе алатын бірден бір дүние бұл кәсіп болғаннан кейін. Үшінші компонент бұл кәсіп. Яғни осы бағанағы лайфстайл, одан кейін рухани компонент, және де кәсіп осы үшеуі бір маған өмірімнің осы үшеуін
бір деңгейде белгілі бір өзіме қалаған деңгейде жақсы ұстап тұрсам, өмірімнің мақсатына жете алдым деген. Колесо балансын құруға, соның қадірін түсінуге жеттім дейсіз ғой. Иә? Енді колесо баланса деген жай ғана бір компания топ қалды, барлығы біріккенде бір үлкен бір агент сияқты нәтиже. Достарыңыз көп пе? Достарым мектептіктен келетін достарым бар. Біз енді дарын мектебінде оқығандықтан, ол жерде достыққа қатты көңіл бөлеміз, бір-бірімізді қатты көп іздеп тұрамыз. Мектептен келетін достарым бар, бір окружением, екінші окружением өзіміздің жігіттердің арасында. Сіздермен қаншадан дос деп аталатын, атай алатын, атағыңыз келетін шамамен? Нағыз дос деп па? Жоқ әлде қалай? Жаныңызға жақын, бауырыңыз, досыңыз деп атайтын қаншадан бар өз өміріңізде? 5-6 адам шығар. 5-6 адам. Самолет, яхта, вертолет, остров сатып алу сияқты армандарыңыз бар ма? Жоқ, ондай арман жоқ. Өмірде мейіржан қандай? Өмірде кәсіпкер. Өмірде кәсіпкер. Жалпы енді өзіңіз деп оны айттыңыз ғой. Сырт көзге бағанда сіздің ашуланшақ екеніңіз, енді ашуланшақ емес, енді қалай айтамыз, сабырсыз екеніңіз қатты байқалмайды ондай деп, тіпті ондай тұстарыңызды көрмеген деп айттыңыз. Соған жақын өмірде де қатты былай ашуланбайтын бір байсалды бір не болып көрінемін, бірақ та енді сондай тұстарым бар. Отбасыда ше? Отбасымда енді мен үшін отбасым бұл менің орысша тыл дейді ғой. Соғыста, соғыс майдан болса тыл, бағана соғыс деп отқанымыз өзіміздің полидағы бизнестеріміз болатын болса тыл өзімнің отбасым болғандықтан мен өзімнің тылыма, яғни өзімнің отбасыма өте жоғарғы деңгейде бақытты состояние кешуін қалаймын да. Сондықтан да өйткені отбасында отбасың жалпы бақытты болатын болса, онда қалған барлығы да осыдан бастап жалпы бастау болатын сияқты. Неге қазіргі таңда әлеуметтік желіде, оның үшін Инстаграм дейікші, ладно, неважно, Инстаграм, Фейсбук па, Ютуб па, идеальны болып көрінуге тырысамыз барлығымыз. Не себеп осы? Бір ойланған сәтіңіз болды ма? Андаймыз ғой, мысалы қазірдің өзінде даже стористің өзіне маскамен шығамыз. Иә. Бетімізде безеу болса, тағы бір нәрсе болса, соның бәрін алып тастауға, жазатын посттарымыз ақылды, бірақ өзіміз өмірде ақылсызбыз. Жазатын посттарымыз сабыр жайлы, мейірбандық жайлы, бірақ өзіміздің бауырларымызға, ата-анамызға қатыгезбіз. Осындай бір қоғамның қалыптасуына, жалпы осындай бір маска киюімізге не себеп деп ойлайсыз? Енді ойлаймын, бірінші нәрсе мүмкін еліктеушілік. Енді барлық адам сондай болып жатқан кезде мен де бір сондай көрінгім келеді деген ойдан қалыптасатын шығар. Не будете оказаться деген ойдан туындайтын дүние. Екіншісі мүмкін бағанағы бір жаман ойдың астында, дұрыс емес пікірлердің астында қалып қалам деген қорқыныштың да көрінісі деп ойлаймын. Кәсіпте отбасыға 70% уақыт бөлетін сияқтысыз да? 30% жаңағы кәсіп, басқа қыдыру деген сияқты нәрселерге. Дұрыс айтып отырмын ба или қателесіп отырмын ба? 70-30 деп алсақ. 70 отбасы ма? Иә. Жоқ, енді қатты айтып үлкен емес. Қанша? 50-50 болса жақсы деп ойлаймын да, тіпті 60% кәсіп деп ойлаймын, қалған 40%. Оның өзі қазіргі қоғамда, қазіргі пайда болған тенденцияның ішінде өте үлкен көрсеткіш деп ойлаймын, бағана 60-40. 60-40, иә? 60 кәсіптесіз, 40 отбасы. Иә. Кальян шегесіз бе? Кальян шеккенмін. Сұрақтарыңыз қызық келген. Кальян шеккенмін бұрында. Бірақ 2018-де ма, қатты есімде жоқ, 2019 жылы ма кальян шекпеймін деген бір уәде бердім құлан досыма. Содан бері шекпеймін. Екі жылдай. Кінәлі сезінетін адамдарыңыз бар ма өмірде? Менің алдымда ма? Сіз оны, ол кісілердің алдында. Шығын кеп тұрған жоқ, яғни жоқ шығар. 2030-да Қазақстанды қалай елестетесіз? 2030 жылы Қазақстанды бағана бизнес кәсібі қаттамыған, кәсіпкерлер көбейген, сондай елестетем. Жалпы сондай да болатын сияқты өткені. Жалпы қазір жастардың бәрі кәсіпкерлікке ұмтылып келе жатыр, дипломнан
аса маңызы болмай қалған кез болып тұр ғой осы. Сондықтан да бұның барлығы неге алып келеді кәсіпкерлер? Бүгін неге алып келеді кәсіп байқасаңыз да 22 жасар, 20 жасар жақсы-жақсы қомақты ақша табатын өзіміздің інілерімізді көріп жатып бір ойланып қаласың да осы заман өзгеріп келе жатыр екен. Біз уже 28-ге келіп үлкен шал болып қалыппыз ғой деген сияқты енді ғой. Өйткені енді бұрын шыны керек нәтижеге жетіп келе жатқан кезде өзімді санайтынмын, мен әлі жаспын, жас бола тұра осындай нәтижеге жеткенмін, мен мүмкін бір сондай көп адам жете бермейтін бір сондай жетістікке өз жасымда жетіп үлгерген шығармын. Қазір жастарға қарасам, біздің ол жасымызда ешкім емес болып жүрген жастың өзінде үлкен үлкен кәсіпті жүргізіп жатқан адамдар бар. Сондықтан да мен ойлаймын 2030-ға қарай кәсіп қатты бір дамып, Қазақстан бір экономикалық тұрғыдан бір жақсы өркендеп келеді. Елден көшу деген сияқты бір басыңыздың түбінде тығылып жатқан бір ойлар жоқ па? Мүлдем ондай жоқ. Түбегейлі елімді тастап басқа елге көшіп кету деген мүмкін ондай тіпті жоқ 100%. Өйткені бүкіл өмірімді, бүкіл болашағымды тек қана Қазақстанмен байланыстырамын. Сөйтіп көрмейді. Егер сізден қазір кәсібіңізді алып қойса дейікші, бізде енді ана көп кәсіпкерлердің, жас кәсіпкерлердің қорқынышы көп қой басында. Идеямды ұрлап кетеді, кәсібімді тартып алады деген сияқты. Сол кәсібіңізді алып қойса, қолыңызда дым жоқ, тек телефоныңыз қалды. Осы үстіңізде киіміңіз бар. Неден бастар едіңіз? Қалай бастар едіңіз тіпті? Телефоным болса, клиент жай телефонда контактілеріңіз бар, осы күнге дейін танитын. Бұл басқа машинаңыз да жоқ, осы киіміңіз бар, бұл басқа нәрсеңіз жоқ. Неден бастар едіңіз? Ең бірінші бір 3-4 қадам айтып бере аласыз ба басыңызға келіп тұрған? Басыма келіп тұрған қадам тек қана ол бағанағы контакттардың ішінен өзімен барып мені аға тұтып жүрген, көмегімді сұрап жүрген, ақыл кеңесімді сұрап жүрген жігіттерге хабарласып бірден бір өзімнің бағана наставницам ұсынар едім. Үлкен бағаға емес, бір 200-300 мың теңге бүгін ақ алып кет деп айтатын едім бір сағатқа құрбан тайм оферменен. Сөйтіп бірінші түскен ақшаны өзіме ноутбук алып, ноутбук болса бір интернет бір жерден жалғап, сөйтіп бүкіл енді бизнес қазір интернетте болғандықтан бір теңге алып интернет арқылы ақша табардым. Не істейсіз сонда енді интернет ал аштық, ноутбук алдыңыз, 200 мың теңгеге біреуге наставник 300 мың теңгеге саттыңыз бір сағаттық, иә? Бардық, ноутбук алдыңыз, интернет құрып алдыңыз. Енді ары қарай қандай бір қадамдар бар? Бір ең оңай бір үннің түрін жасап, мейлі бағанағы наставницам болсын, соны жарнамаға шығарып жіберу, бір өнімді ойлап табатын едім, не болмаса, не болса да. Болмаса бірінші өнім ойлап табасыз. Иә, соны жіберіп. Сосын оған не істейсіз? Оған жарнама құрып, реклама жіберетін едім. Сайт жасайсыз. Сайт болсын, енді қазір сайт жасау деген бір сағаттық жұмыс болып қалған, қатты бір қиын дүние емес. Стильда да бір сайт жасап бере саласыз. Стильда болсын, не болса да, сайт жасап, оған бағанағы трафик құрып, мүмкін бағанағы базарға барып, барахолкалардан бір заттар алып, сатылғанда да енді алмайсың, реализация мүмкін өзім документ тастап кететін мен бірдемені қалдырып, сөйтіп тауарлар алып, болмаса жоқ тауарға мен сізге реклама жіберемін, алып кетіп тұрамын деп деңгейдеп бастайтын едім мен. Сол жақтан иә. Айтпақшы достар, сіздерге бір керемет жаңалық айта салайын. Керемет дегенде маған керемет жаңалық. Мынау YouTube каналымызда егер сұхбатымыз ұнап жатса, иә, мына колокольчикті басып қойсаңыздар, сосын комментарий жазып кетсеңіздер, бізге де бір ол ахват көтеруімізге, осы сіздерге бөлісіп жатқан білімімізді, айта бөлісіп жатқан сұхбаттарымыздың ары қарай да жақсы бір форматта өрбуіне үлкен үлес қосар еді. Сондықтан достар, қолдау білдіріп қойыңыздар. Формат бағана айтқан миллион теңге шамасында өзіме құртам дедіңіз, иә? Иә, шамамен солай. Миллион теңге айлық шығыңыз. Киімге қанша ұртасыз? Киімге енді Қуаныш мырзаға ең бірінші бағанағы жеке коучингіне барып, состояниеға деген сабаққа өзіміз өткенбіз. Сол кезде өзім қатты басымда бір открытиелер болып, өмір күрт өзгерген момент сол состояние деген ұғымның өзімнің дүниемде пайда болу еді. Өйткені ол туралы тіпті ештеңе ойламағанбыз. Әлі күнге дейін есімде, Қуаныш мырза ең бірінші келген кезде айтқан сөзім бір еді Қуанышаға, маған философия, ештеңе психология дегеннен ештеңе үйретпеңіз, маған тиісті инструментарий беріңізші деп айтқан болды. Сол кезде Қуаныш мырза жауап берген, инструментарий беретін болсам, сен ары кетсе 2 есе, 1.5 есе, 2 есе, 3 есе мүмкін өсу мүмкін. Егер де сен философияны, бағанағы психологияны, мышлениені өміріңе енгізетін болсаң, кәсібіме, онда сен 10 есе, 100 есе өсу мүмкін деген. Содан бері бағанағы состояниеға көңіл бөле бастадық. Одан кейін бағанағы өзіміздің киініміз болсын, машинамыз болсын, жағдайымыз болсын, соның барлығына қатты көңіл бөліп, киімге деген бір көп ақша құртқан кездерім болған еді. Қанша құрттыңыз ең көп? 1-2 миллиондай құртқан кездерім болған. Бір алған кезде 2 миллионға, иә? Былай айына шамамен
қазір енді ондай не жоқ, оның барлығы өтіп кеткен бір дүние көрінеді, бір қатты ондай потребность жоқ ішім өзімен. Ладно, бетекші, мәке, енді қараңыз. Жаман ойлап қалмасын, иә, аудитория бір мақтанып жатыр, елей бір сізді бір жаман бір қолайсыз жағдайда тудыру үшін емес. Біз қазіргі логыңызға, иә, үстіңізде тұрған. Санап берейікші, пальтоңыз қанша тұрады? Пальтом қымбат емес. Қателеспесем, Зараның пальтосы бір 60-70 мыңдай тұрады пальто. Костюм ше? Пиджак, енді қымбат тұратын пиджак, Хакет Лондонның несі, бренді, бір 250 мыңдай тұрады. Көйлегіңіз, рубашка? Көйлек те Хакет Лондонның екеуі бірге жүреді. Қат есімде жоқ, бір 30 мың, 40 мың тұратын көйлек керек. Шалбар? Шалбар, бұл да Зараңғы, 20 мың төңірегінде шалбар деп ойлаймын. Аяқ киім? Аяқ киім өзіміздің отандық бренді Сман. 60 мың, иә? Плюс минус сондай шығар енді. Мәке, бізден мынау сұхбатымен үшінші саны шығайын деп жатыр. Алла қаласа сізбен кәсіптегі нәсібің осы тұста бір елдерге де пайдамыз тисінші деп айтамыз ғой енді. Не только на словах болып қалмасын деген оймен былай ойлап тұрмын. Сіз екеміз осы бүгінгі сұхбаттан ой қорытып ең бір күшті қойған сұраққа бір сағат уақытымызды бөлдік. Ностальгиясы бар ретінде ма жаңағы айтқан таңдасақ. Қалай қарайсыз? Жарайды. Иә? Онда бетек достар, осы YouTube-тағы бүгінгі сұхбаттың ішінде ең әдемі, сапалы, бір мән мағынасы бар қойған адамға Мәкен екеміз, Мәкен естіңіздер, бір сағаты шамамен 300 мың теңге тұрады. Менікі де шамамен 300 мың теңге тұрады, екеміз 600 мың теңге тұрады. Сол 600 мың теңгені тегін алғыларыңыз келсе, бір сағат кәсіпке қатысты, өмірге, білмеймін, көптеген өздеріңіздің мазалап жүрген сұрақтарыңызды талқылайтын боламыз. Сіздер егер сұрақ жазыңыздар, сол сұрақты Мейіржан мырза екеміз таңдап, кейін сіздерге хабарласатын болады. Біздің қыздар хабарласып, орнын айтып, жақсы ресторанда түстеніп, сіздердің бір сағат сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Келістік пе, Мәке? Келістік. Сол қызық болады ау деп тұрмын да, формат адамдарға. Дұрыс па? Иә. Елге кішкене пайдамыз тисін. Қызық болсын, онлайн емес, кішкене офлайн адамдармен жүздесектерін. Жақсы, Мәке, онда сұхбатымызды ары қарай офисте жалғастырайық. Жақсы. 18-ші жылы Мейірбек мырза бар. Америкаға виза алды. Звондайды маған, қайдасың дәке деп. Үйдемін, жүрсек шығып қайтайық деп. Жақсы шығып барсам, көңіл күй күшті тәке бір. Армандайтын ресторанның бар ма дейді. Осы күнге дейін бір бара алмай жүрген, бір сәті түспей жүрген, ақшаң жетпей жүрген. Екеуміз отырып 40 минут ойладық. Таппай қойдық сөйтіп Алматыданша. Сөйтсек енді және сіз айтқан әңгіме сияқты ғой, шүкір да, там адам кішкене қалтасына ақша түскеннен кейін уже қайырысты бұрын анда екеуміз көп армандайтынбыз. Өйткені есімде бар. Енді группалас болдық 2009 жылдан бір-бірімізді жақсы танимыз ғой. 2005 жылдан бері жақсы танимыз. 2011-де ма екеуміз Гонконгқа бардық. Как раз мен мына қолым күйіп қалған кезде сол жаққа барып Гонконг Қытайды араладық бір 20 күндей. Сол кезде Гонконгтың қымбат гостиницаларын көреміз де Мәкен екеуміз. Брат, Алла қаласа келесі жылы келейікші осы мына гостиница жаққа. Бір анау бір 4 жұлдызды ма сондай енді бір қатты қымбат гостиница емес точно айтамын. Осының ішінде ресторан анау отырған индустар сияқты екеуміз тамақ ішейікші деп ше. Сөйтіп армандайтынбыз ғой, қалып қалған ғой енді ішімізде. Сол Мәкен айтады, жүр тәкеме сен бір армандаған ресторанға апарайын деп сөйтіп екеуміз жүріп баратынын білмедік. Сөйтіп анау Әл-Фараби жақта бір алашама бір ресторанға бара салғанбыз. Иә, бұл бір шүкір ететін сәттер ғой енді адамды. Өзіңіздің бойыңызда бір жек көретін, өзіңізге ұнамайтын әдеттеріңіз, мінездеріңіз бар ма? Өзімнің бойымда әрине көп қой ондай тұстар. Біріншіден өзім үшін көп бағанағы зиянды тигізіп жатқан бұл сабырсыздығым деп ойлаймын. Кей кезде деңгейі ашуланып кетсем өзімді ұстай алмай қалатын сәттерім. Осы тұста астафралла деген келіп тұр Мәке. Сіз сабырсыз болсаңыз онда мен сөйлемей ақ қояйын. Көп адам жалпы сөйтіп көрінеді, бірақ та енді кейбір жағдайларда бір өзім былай ашуландыру бағанағы деңгейі дейді ғой, өте жоғарымын да. Ашландыру оңай емес та, бірақ та ашлануға бір сондай бір жағдай болып қалса, бір қатты ашуланып кетсем, бір өзімді ұстай алмай кезім қалған кездерім болған. Бір екі рет ашуланғаннан бағанағы үйде тұрған жиһаздарды ұрып жіберіп, саусақтарым сынып, бір сондай бір сәттер де болған. Мысалы
сондай бір үлкен дұрыс емес бағана кемшілігім бар деп ойлаймын. Көп қой кемшілік енді ол тек қана оған емес, жалқаулық деген, еріншектік деген бар. Так, мен ойлаймын тағы да бір бағанағы өзіме жағымсыз қасиеттердің бірі бұл қарым қатынасқа келген кезде мүмкін мен өз деңгейінде өзіме бағанағы қарым қатынастың бір әдемі формасын бере алмауым мүмкін да, бағанағы досыма болсын, жақыныма болсын, онша ол туралы қатты ойламай қалуым мүмкін, енді бүкіл ойым барлық бизнес тұрмас. Иә. Ондай түсім жоқ емес бар. Бар, иә. Қалай көресіз осыларды? Қарым қатынас жағына келетін болсақ, жай ғана күшке салып, өзімнің ақын бар екенін түсініп, беріп тұру керек деп ойлаймын. Күресесіз ғой, иә? Әрине, енді жаман жақтарын біле тұра, онымен күреспесең, онда бір дұрыс емес адамның бір белгісі деп ойлаймын жалпы. Жақсы, мәкен, сұхбат бергеніңізге рахмет. Емін жарқын, ашық, енді көптеген ұнамайтын сұрақтарды да қоюға сұрат сеттік. Дей тұрғанмен, осы тайпыңыздан, осы түріңізден, осы биігіңізден түспеуіңіз тілеймін. Жақсылықта жолығайық. Құдай қаласа, енді бұл эфирдің бір пайдасы аз да болса тиеді деген үміттемін. Шақырғаныңызға рахмет. Жақсы.